Еліміздің валюта нарығындағы доллар бағамы құбылып тұр. Қазір кейбір айырбастау пункттерінде ақыш ақшасы 500 теңгеден асып кетті. Көкқағаздың бұлайша тұрақсыздауын мамандар әлемдегі және ішкі экономикалық жағдаймен байланыстырады. Төл теңгеміз қайта күшейе ме? Жағдайды тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы біліп көрді. Ақш долларының құны соңғы күндері бірнеше рет өзгерді. Бүгін түске дейін Астанадағы ақша айырбастау пункттерінің бір қатарында 499 мен 501 теңгенің арасында сатылды. Валюта нарығындағы жағдайды байқап жүрген жұрт мұндай ахуал адам өміріне әсер етпей қоймайтынын айтады. Бізде жалақы бары теңгеде ғой. Енді қараса 2012 жылдары доллардың бағасы 150 болды, 150 болды, өмір қандай болды. Жалақы сол кезде бір 200-250 болды. Енді доллар қаудырғанда 1500 доллар бағасы жалаққа. Қазір мен қараса, қазір қандай жалаққа? 300 мың, 400 мың болсын, 1000 долларға жетпейді ғой. Іштен етпейді. Біз долларға көп қарап тұрған жоқпыз ғой. Жақсы емес Қазақстан экономика бойынша. Мен пікірім солай, негізінде дұрыс. Негізі теңгенің мықты болғанын жақсы мен соны тілеймін. Ал сарапшылар доллардың қымбаттап төл теңгемізге әсер етуін сыртқы факторлармен байланыстырады. Атап айтқанда әлемдегі геосаяси жағдайдың құбылмалы болуы, ақыштағы сайлау және мұнай бағасының көрсеткіштері секілді бірнеше себепті алға тартады. Тіпті қор биржасындағы жағдаймен де байланысты көрінеді. Салдарынан отандық экономикаға әсер етіп жатыр дейді. Котировка цены нефти марки бренд. Бүгінде бренд маркалы мұнай бағасы көтерілді, бірақ біз бұл ретте теңгеміздің ақш долларына шаққанда төмендегенін байқаймыз. Менің ойымша, әр жыл соңында сыртқы саудамен айналысушылар тарапынан долларға және еуроға сұраныс көбейеді. Бұны қор биржасындағы ойыншылар пайдасына жаратады. Бұл ретте егер үкімет ұлттық банктен теңгені нығайтуды талап етіп, интервенция жасау қажет болса, онда бюджетте көрсетілгендей 470 теңге көлемінде қалады. Ақш валютасы соңғы 4 жылдың өзінде сан мәрте құбылған. Мәселен, 2020 жылы 1 доллар 424 теңге көлемінде сатылса, 2021 жылғы орташа бағамы 427 теңге болған. Ал 2022 жылы көктемде 480 теңге маңайында саудаланды. 2023 жылы 429 теңге көлемінде болса, қазір 500 теңгеге жуықтады. Ал ұлттық банк ақш долларының дамыған және дамушы нарықтардың валюталарына қатысты нығайғанын мәлімдеді. Ал елдер шетел валютасынан сұраныс артқан, сондай-ақ бюджет шығыстарының артуы мен квазимемлекеттік компаниялардың инфрақұрылымдық және инвестициялық жобаларға шығындары ұлғайған. Валюта нарығындағы сұраныс пен ұсыныс теңгерімінің бұзылуы инвестициялық ахуалға кері әсерін тигізіп, инвестициялық жобалардың қымбаттауына және жалпы инфляциялық қысымның артуына алып келеді. Осыған байланысты валюта нарығындағы теңгерімділікті арттыру мақсатында квазимемлекеттік сектор субъектілерінің валюталық түсімдерінің 50% міндетті түрде сату талабы қайта енгізіледі. Қазақстан Республикасы үкіметінің тиісті қаулысы мен ұлттық банктің бұйрығы әзірленіп, жақын күндері қабылданады. Мамандар теңге қайта нығаю үшін импорт көлемін азайтуда маңызды дейді. Ал Қазақстан қор биржасында бүгінгі сауда нәтижесінде доллар 2 теңге шамасында арзандады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Әлібек Әлиев, хабар.